біз айтамыз европейский теплица дейміз, ұзын бет әлпеті, да? Бұрынғыдай жалпақтар өте аз қазір бізде. Сол ұзын болғаннан кейін мына тіске орын жоқ, бұл шықпайды, осылай жатады мына тіс. А ол жата берсе, мына система дұрыс тұрмайды, система бұзылады. Сол система бұзылса, бала бір жағымен шайнайды, мына буынның басы қисаяды. Сондықтан да біз 2 жастан бастап узечканы жасаймыз, ана үзбелерді орнына келтіреміз. Потом 12-13 жаста балаға келіп, 10 жастан бастап уже мынаны нету керек, рентген зерттеу жасап, если мына жерінде осындай тісі жатса, тістемі дұрыс болмаса, уже мына тісті алып тастау керек. Кез келген балада осы кездесуі мүмкін. Кез келген балада кездесуі мүмкін. И бет әлпеті бұзылады. Бір жағы мынадай кең болып тұрады, бір жағы дұрыс болып тұрады. Балаларға былай қарасаң, қазір көп келеді сондай балалар приемға. И біз мына тістерін жыламыз, ренулопластика жасаймыз, содан кейін ол ортодонт болады ары қарай. Одан кейін жаңағы массажбен кетіруге болады ма? Массаж жасайды. Гнатологтың өзінің нелері бар, жаттығулары бар, сонымен жөндей. Но баланың еще мына несін қарау керек, позвоночник. Обычно сутулость, мына дұрыс болмайды, ағзалары дұрыс болмайды да. И сондай балаларда плоскостопия, сондай балаларда да мынау болады. Өйткені мынаның бәрі бір-бірімен нетілген, байланысы. Арасында байланыс бар. Тұрақты тіс пенен мына сүт түстің арасында байланыс бар. Сүт түстердің түбірлері ақырындап сорылады. И сорылған кезде мына тұрақты тістің ұрығы не қалпына келеді. Екеуінің арасында байланыс бар. Если мына тісте қабыну болса, онда мына тісті емдеу керек. Если емделуге келмесе, онда жұлып тастау керек, өйткені ол мына ұрықты бұзады, ұрықтың дамуын бұзады. Ал енді оны тісті алып тастағаннан кейін оның орнына обязательно протез жасау керек, өйткені ол протез мына нені аллелярды өсіндісін нетеді, раздражать етеді, и мына тіс ақырындап формироваться етеді. Мына тіс өйткені бұны бұл қалпына келу үшін мынаны обязательно массаж жасау керек. Мына протезді кигізсе ол басады ғой, ана шайнағанда сонда раздражать етіп тұрады мына жерді, сонда мына тіс нормально шығады орнына. Соны көбісі білмейді ата аналар. Енді оған кім айтады? Олар поликлиникада барады, бізге келгенде біз оларға түсіндіріп айтамыз, енді солай емдеңіз, протез кигізіңіздер. Протез енді бізде тоже семьясына, жанұясына, жағдайына қарау керек, да? Өйткені көбінесе олар ана осы протездер ақылы, сондықтан да көбі жасамайды. Бала сол тіссіз жүреді, содан кейін ана тұрақты тіс шықпай қалады, уақытында шықпай. Оның да уақыты бар ғой, әр тістің өзінің уақыты бар. Бірінші мына тұрақты тіс, ол 6-шы тіс дейміз біз. 6-шы тіс бірінші шығады 5-6 жаста. Содан кейін мына алдыңғы тістер мына түседі ғой 7 жаста. Мектепке барғанда тісі жүреді ғой балалар. Сол 1-ші алдыңғы тістер 7 жаста түседі, и солар сол мына тұрақты тістер шығады сол кезде. 7-8-де шығады бұлар. Содан кейін барып уже мына тістер шығады, мына премолярлар шығады. Ол 4-5 тістер шығады. 9-10 жаста, 12 жаста шығады. И мына 3-ші тіс 11-13 жаста шығады. Ең соңында 7-ші тіс шығады тұрақты.